Ал атыраулық азамат, жолаушылар тасымалы акционерлік қоғаммен 3 жылға жуық уақыттан бері соттасып жүр. 2016 жылы жолаушылар пойызының терезесі сынып, шынысы көзімді ойып кетті дейді. Өкінішке қарай дәрігерлер азаматтың көзін сақтап қала алмапты. Мүгедек болып қалған ол соттасып жүріп, шуырда бар болғаны 1 миллион теңге өтемі қалғанын айтады. Ал бұл сома осы уақытқа дейін жанарымды сақтап қалу үшін жасатқан оталарға кеткен шығынның 50%-ында өтемейді дейді. Туалеттің есігі ашып, кіріп айнасына қарасам, көзім бер жағына шығып кеткен ғой, алдына. Андай, былай жан жағына ештеңе не істемеген, тек стекло, тек кіріп түскен. Үш баланың әкесі Бөгенбай Молдағалиев қазір үшінші топ мүгедегі. Мені мұндай күйге жеткізген жолаушылар тасымалы дейді ол. Оқиға 2016 жылдың қараша айында болыпты. Атырау Маңғышлақ бағытына жолға шыққан ол вагон арасынан өте бергенде есіктің әйнегі сынып, шыны оң жақ көзіне қадалғанын айтады. Ақтау дәрігерлері шығып кеткен көзді орнына тігіп беріпті. Жаны қиналған ол Башқұртстанда білікті мамандарға жедел жеткенімен ем жоқ екен, тіпті сол жақ жанары да солып бара жатқанын айтады. Осылайша 4 айға жуық уақыттан соң Атырау ауруханасында оң көзін алдырыпты. Қазақстан темір жолы адам тасымалы несінен серіктестігінен 3 жылдан бер соттасып, соттан алған ақшам 1 миллион теңге. Ал менің өзім емге жоғалтқан ақшам ол даже одан 3 есе көп десем де болады. Енді былай айтқанда бұл менің даже емге кеткен қарызымды да өтемей тұр. Ал жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының өкілдері барлық шығын заң жүзінде шешілді дейді. Сот қанды шешім берді, біз сол шешімді орындап 1 миллион теңге айыппұлын, яғни өтем ақысын төлеп бердік. Енді ол кісінің өзінің азаматтық құқығы, біздің айтарымыз тек қана сотқа жүгінсін. Жалдамалы үйде тұратын Бөгенбай Молдағалиев жұмысқа денсаулығым жарамсыз дейді. Енді жолда жанарынан айырылған азамат әділдікті қайдан іздейтінін білмейді. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы.